Су тасқынан зардап шеккендердің салық төлеу мерзімі 1-ші шілдеге дейін шегерілді. Қаржы министрі арнай бұйрыққа қол қойды. Құжатқа сәйкес төтенше жағдай режимі жарияланған өңірлерде апаттан зиян шеккен жеке және заңды тұлғалардың наурыздың 1-нен маусымның 30-ына дейінгі кезең үшін төленетін салықтық және әлеуметтік төлемдері кейінге қалдырылды. Сондай-ақ салық есептілігін тапсыру мерзімдері де ауыстырылды. Уақытылы орындалмаған салық міндеттемесі мен берешектерге қатысты мәжбүрлеп өндіру шаралары жүргізілмейді. Камералық бақылау нәтижелері бойынша хабарламаны орындау мерзімі де ұзартылды. Сондай-ақ 1-ші шілдеге дейін кешенді хронометраждық зерттеп қарау сияқты салықтық тексерулерден босатылады. Уақытылы төленбеген салықтар бойынша өсімпұл есептелмейді. Бұл өзгерістер осы жылдың 1-ші наурызынан бастап туындаған құқықтық қатынастарға қолданылады. Салық төлеушілерге мемлекеттік кірістер органдарына барудың қажеті жоқ. Зардап шеккендердің тізімі әкімдіктерден алынады. Thank you.